Сәуірдің 25 күні елімізде бірінші рет ультрамарафон бастау алды. Намат Ран тобы Қазақстанның 18 қаласын жүгіріп өтуді көздеген. Астана қаласынан жүгіріп шыққан азаматтар 26 күн дегенде оралға табан тірет. Толығырақ сюжетте. Марафоншылардың мақсаты бір ай ішінде 7,5 мың шақырымнан астам жолды еңсеру. Бағыты бүкіл Қазақстан бойынша өтеді. Яғни 18 қала мен 100-ден астам елді мекенді қамтиды. Бүгінде спортшылар 18 қаланы артқа тастаған. Жорыққа шыққандардың жалпы саны 5. Марафоншылардың арасындағы ең егде жастағы спортшы Қостанай облысының тұрғыны Меңдібай Әлімғазин. Ол осы марафонға қатысу арқылы жастарға үлгі болуды және де салауатты өмір салтын насихаттауды мақсат еткен. 6000 шақырым жүгіріп тұрдық. Күніне 70 шақырымнан алып отырдық. Мына жастарға үлгі болсын деп мен жастардың арасына қосылып, айналып жүргенім осы спортпен 30 жыл. Бүкіл додаларға қатысам, жастарға айтатыным, темекі тартпаса екен дейміз. Жастарымыз анау анаша шекпесе екен, ана ескейтін дәрі синтетикаға жақындамаса екен, соны күттік білетік. Осы спортпен қатар айналып жатқан жастарымыз көп, осы Оралда да көп мықты жүгіретін жігіттер. Содарға біз қуанышты. Сонымен қатар бұл марафон мемлекет ішіндегі туризмді дамытуға да бағытталған. Спортшылардың айтуынша, елімізде тамсана алатындай көз тартатын әдемі жерлер өте көп. Марафоншыларға жергілікті желаяқтар да қолдау көрсетті. Біздің бүгінгі шараға қатысып отқан мақсатымыз Номат Ран жеңіл атлетика жүгірушілерді қолдап қарсы алу. Біздің қаламызға жақын жерде орналасқан Подстёпный елді мекенінің жерінен күтіп алдық. Біздің қаламызға қош келіп жатыр. Үлкен шара ұйымдастырып жатыр екен. Жолдары болсын. Келесі аялдама Атырау қаласы. Көшпенді марафоншылар жорығы Ақтауда өз мәресіне жетеді. Межеге мамырдың 25-ine дейін жетіп үлгерсе, Номат Ран ультрамарафоны Қазақстанның рекордтар кітабына енуі мүмкін. Ажар Гүлалиева, Талғат Мұратбаев, Қалыбек Ақырап, Ақжайық телеарнасы.